Света, қалайсын? Ойға бат кетіпсің ғой. Оны қайтесің, өзің қалайсын? Ой, өзіміз шүкір жақсымыз. Төні мен ұйықтамадық. Ана сиыр бұзаулай алмай, есіміз шықты. Құдайға шүкір бәрі дұрыс болды. Айтпақшы, өзің қайдан келесің? Мен почтадан келе жатырмын. Айрекке ақша аудардым. Дұрыс. Ата-ана деген балаға қамқор болу керек. Әйтпесе қартайғанда біз кімге керекпіз? Ана біздің салтанатта ауылдан қалаға кетті. Ауылда тұрмаймын деп. Қалаға барып звезда болам, телеведущий болам дей ме? Көреміз шекесінің қызған. Ертеме кешпе қайтып келеді ғой. Сен Ариктің не істегенін білесің бе? Әйбе, не істеп қойды? Әкесінің машинасын залоққа салып, түгел ақшаны жұмсап тастаған. Соншама ақшаны қайда жұмсауға болады? Түсінсін бұйырмасын. Не дейді? Әкесі ашуланып өлтіремін деп. Енші? Сабасын әрең түсірдім. Ойбу, құдай ай, содан не болды? Жиған тергеніміздің бәрін беріп, машинаны ломбардтан шығарып алуға тура келді. Әттен кішкентай болғанда өзім ақ сабап алады. Ойбай, одан ұрғаннан не пайда? Ол әлі жас қой. Ана біздің салтанатта оңып тұрған жоқ. Жарайды, көрші, үйге барайын. Біраздан соң отағасы келеді. Ас суын дайындайын. Жарайды, жарайды. Әй, шалыңа сәлем айт. Айтам ғой, айтам. Сау бол. Жақсы. Сәлем, сұлу қыз. Свидание қалай өтті? Мен негізім ұятқа қалған жоқ па? Төсекте қалай екен? Ұятсыз неме? Бәрің ұятсыңдар. Қалжыңдарың да сондай. Мәссаған, біздің оқымыстымыздың тілі шығайын депті ғой. Вот тумары. Ай-ай-ай. Сәлеметсіз бе? Алло, бізге көмек керек болып тұр. Не болды? Арызды қалай және кімнің атына жазуға болады? Қандай арыз? Мына қыздың соңынан бір маньяк қалмай жүр. Күндіз де түнде де маза бермейді. Ол не істеді сонда? Менің қызым бол деп күн көрсетпейді. Сол ғана ма? Сондай қылықтары үшін отырғызатын болсақ, халықтың жарысы түрмеде отырар еді. Қыздар, жұмысыма кедергі болмай барыңдаршы. Слыш, сен сияқтылардың кесірінен жазығы жоқ қыздарды зорлап өлтіріп жатыр. Сендерге вообще не үшін зарплата төлеп жатыр, а? Так, мұнда не айқай шу? Жоқ. Бұл дегенің сұмдық қой. Ешкім ештеңе істегісі келмейді. Сендерді бекер жек көрмейді екен. Қарындас, сабыр сақтаңыз. Қаз бәрін шешеміз. Сұлу қыз, сіз менімен жүріңіз, бәрін айтып бересіз. Ал сіз боссыз. Мен өзім реттейін бәрін. Точно? Офицер ретінде сөз беремін сізге. Сау болыңыз. Ладно. Лия, бірдеңе болса маған хабарлас. Мына кісіге бәрін айтып бер. Мен кете берейін. Жұмыстың бірінші күні кешіккенің дұрыс болмас. Жақсы, рахмет. Бүгінгі осы. Тағы да айтарым бар. Ертең нан зауытына практикаға барамыз. Ол туралы сіздерге Балжан айтып түсіндіреді. Жарайды, сау болыңыздар. Жақсы. Сау болыңыздар. Отыратындар, отыратындар, мен қазір айтайын. Мен сендерге айтатын. И, короче, ол сипартының қалмай бұл жырайды ғой. Біз практикадан өтеміз. Екеумізді тең көріп жүр. Перчаткалар, бахилаларды міндет түрде сатып алуымыз керек. Мен сендерге алатын барлық заттың тізімін чатқа жіберем. Содан кейін оны оптым алсақ арзанға түседі екен. Жарай ма? Ертең бізді формасы кіргізеді. Сол үшін кейінірек алсақ та болады, бірақ міндет түрде алуымыз керек, ақшасын маған жинап бересіңдер. Ертерек жинап берелерім керек. Жоқ, ертерек жинап берелер енді өзімізге барған жақсы ғой. Ертең, ұмытпаңдар, әкеп беріңдер.
Жаздыңыз ба? Менің баяндағандарым дұрыс жазылған. Мына жерге енді қол қойып, бүгінгі күнді жаза салыңыз. Айтпақшы, телефон нөміріңізді де жаза салыңыз. Сіз маған шынымен де көмектесесіз бе? Әрине. Мен ол жексұрынды орнына қоям. Істеген ісіне жауап беретін болады. Нәтижесін мен сізге хабарлап айтам. Рахмет сізге. Одан қалай құтыларымды білмей жүредім. Күндіз де түнде де ізімнен қалмайтын болыпты. Шешеміз. Проблемаңызды шешеміз. Жарайды. Рахмет сізге. Ендіше мен кете берейін. Лия. Мен сізге хабарлассам бола ма? Бірге кешкі ас ішсек қалай қарайсыз? Мен шақырам. Енді білмеймін. Сабағым көп. Лия, мен де студент болғам. Сабаққа бармаудың неше түрлі амалы бар ғой. Ойлануым керек. Мен сізге қашан хабарласайын? Кешкі 6-дан кейін. 6-дан кейін? Келістік. Мен сізге міндетті түрде хабарласам. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сен қызық адам... Сен байша қызық адам екенсің. Алғашқы жұмыс күні кешуге болмайды ғой. Сейіт Бекмұратұлы сені екі рет сұрады. Сейіт Бекмұратұлы? Иә, келді. Осында отыр. Кіре бер, күтіп отыр. Сен екенсің ғой, кел, төрлет жоғарылады. Бұл біздің жаста болса болашағымыз бар қызметкеріміз. Салтанат, әнекей танысып қой, біздің құрметті клиентіміз Мәлік Бекзат. Қатты қобалжымай қойыңыз. Мен де қарапайым адаммын. Өзімді ерекшемін деп есептемеймін. Танысқаныма қуаныштымын. Салтанат. Ал Салтанат қанеке, түрге шық. Мәлік мұрза 25 жасқа толуына орай орасан зор кеш өткізбекші. Бізге сеніп келіп отыр. Мен сені қаншалықты жасамбаз екеніңді оның үстіне жаңа көзқараспен жұмыстай алатынды айттым. Сондықтан Алина екеуін қосылып ерекше кеш ұйымдастырып бере алатындарына сенімдімін. Кештің қандай болатынын ойластыра алмай қойдым. Сондықтан сізге сенім артып отырмын, Салтанат. Сейіт мырза сізді сондай мақтады. Мынау менің визиткаларым. Кез келген уақытта хабарлассаңыздар болады. Тек таңертең ерте звондамаңыздаршы. Мен ұйқымды қандырған жақсы көремін. Сосын. Менің номерімді ешкімге бермесеңіздер. Бұл жайында сіздерге сенсем болатын шығар. Әрине, Мәлік мырза, әрине, әрине. Ал қыздар, боссыңдар. Біз құрметті қонағымыз менен біраз мәселенің басын шешіп алуымыз керек. Бара беріңдер. Жақсы. Ал Мәлік мырза, ары қарай әңгімемізді жалғастырайық. Жақсы. Келіпсің ғой. Байқайым. Көңілгейім де орында сияқты. Өзім таң қалып отырмын, Балжан. Мәселе тез шешілді. Бір полицейскеді кездестірдім.
Керемет жігіт екен. Шерханның мәселесін шешем деп айта берді. О, меніңше мәселе тек Шерханда ғана емес сияқты. Сен көздері жанып тұр ғой. Қайдағын айтпаш, просто көңіл күйім күшті болып тұр. Оның үстіне бұйырса барлығы аяқталады деген сенімдемін. Саған не болған? Қыздар, қазір сендерге бірдеңе айтсам, талып тесіңдер. Мен дегеніме жеттім. Ол не болды екен? Малекенді менікі болады. Ол туған күн кешін ұйымдастырғалы жатыр. Көмекшісі кім болады деп ойлайсыңдар? Мен. Мәссаған. Енді бір-бірімізді жиі көріп тұратын боламыз. Менде оның телефон нөмірі де бар. Сендер айтып едің ғой, сенбей бедіңдер. Ой, кешіріңіз. Ештен етпейді. Бәрі жақсы. Сіз осында жұмыс жасайсыз ба? Жоқ, практикадамын. Айтпақшы менің есім Ержан. Балжан. Мен қандай керемет. Ержан Балжан күшті үйлеседі. Мен осында жұмыс жасаймын. Ержан, мен кете берейін. Кешір. Мен бұл жерге ұзақ уақытқа келдім. Бүгін бірінші күнім, кешігіп барсам ұят болады. Балжан, өтініш. Хабарласып тұр, оған номерін бере аласың ба? Номеріңді? Жарайды, жаз. 8. Мам, мен келдім. Ау, қызым, мен мұндамын. Қазір. Тағы дама. Қашанғы шыдамақсың, а? Полицияға барып, ары жазайықшы. Ой, не деген қызым? Қайдағын айтпаш. Мен өзім шалынып байқамай құлап қалдым. Серікбайға жала жаба бермеші. Оның ешқандай күнәсі жоқ. Ол жексұрының өзі қайда? Тағы да қашып кетті ме? Өтінем, мам, оны тасташ. Ол сенің тырнағыңа да татымайды. Қызым, сен әлі кішкентайсың. Еш нәрсені түсінбейсің. Айттым ғой, байқамай шалынып құлап қалдым деп. Серікбай бақытады. Оның ешқандай қатысы жоқ. Жетер енді. Қорғаштай бермеш. Соның ісі екенін айтпасаң да білем. Қызым, келетінді неге айтпадың? Мен бір нәрсе әзірлеп қоятын едім ғой. Әуре болма. Мен сенің сүйікті тортыңды сатып алдым. Одан да барып шай ішейікші. Жүр, шай қояйын. Мам, полицияға барайықшы. Бәрі дұрыс, өзім құлап қалдым. Осыдан 200 жыл бұрын екі жағын бірдей етіп пісіретін табананды торт деп атаған екен. Сен сол туралы білесің ба? Жоқ, білмейді екен, бірақ өте қызық екен. Иә, мен саған талай қызықтар айтып бере аламын. Міне келдік. Біз тағы кездесеміз ба? Әрине, көріскенше. Сау болыңыз. Лия, келдік. Біз қайда келдік? Уайымдама, саған ұнайды. Жүр. Сен бұрын шыңғарудан оғатып көріп бедім? Жоқ. Тек бала кезімде су шашатын пистолеттен атып көргем. Байқа, сен қазір нағыз адреналин аласың. Қара. Мен көңілген болмаған кезде осында келіп банкаларды оқпен атып, бір сейірік қалам.
Бұл сезімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Кел, мен саған үйретейін. Ұста? Денеңді босата. Босат. Аяғыңды бір-бірінен алшақ ұста. Көзде. Дайынсың ғой, а? Иә. Тағы бір рет. Тиді. Байқа, байқа, байқа. Тұра тұр. Сау бол. Тиді. Қалғалай бар жатыр. Бәрі дұрыс бі? Бәрі де керемет. Мен Малікпен хабарластым, оған бәрі ұнады. Рас па? Яң. Қырындап жатыр. Байқыс қысқан шауаттан соң көнеді екен. Ол барлық тағамдарды құптады. Шаршаған жоқсың ба? Ой. Есімнен шығып кетіпті. Кешіріңіз, мен баруым керек. Лия, телефондарыңды не көтермейсіңдер? Соңдарынан жүгіріп жүрің керекпін ба? Ертең квартираның ақшасын төлейтін күн. Ал сендер тым тырыс жатсыңдар. Есімізде, есімізде. Міндетті түрде төлейміз. Соңғы кезде телефоны қуып жүр. Иә, төлерсіңдер. Ақша жоқ деп тағызарлап отырасыңдар. Ылғи да сол. Вот старый козел. Күн көрсетпейтін түрі бар. Бар арманы мені жеке алып қал. Малік болмағанда баяғыда боқтап тастар едім. Сен неге айтпай еткенсің? Шын айтам. Малике қолым жеткен соң жұмыстан шығам. Ли, саған не болған, бәрі дұрыс па? Ой, сақшымыз алдына шыға келмесі бар ма? Ертең арендан төлеу керек, ал бізде ақша жоқ. А, айтпақшы, бізге официанттар керек, барасыңдар ма? Жақсы төлейді. Мен қазір бәріне де дайынмын. Рахмет, Салта. Балжан, сенші. Мен білмеймін, ойланып көрейін. Заводта практикам бар, маған неге сол маңыздырақ қой. Тездетуге бола ма? Менің жүз олым бар деймісің? Күте тұр. Ержан, сен неге ештеңе жемей отырсың? Тамағымнан ас өтпей отыр. Не болып қалды? Қарындасым ғой. Кеше түнде дем жетпей, жедел жәрдем шақырғанбыз. Сонымен ауруханаға жатқызып тастады. Енді диагнозын қоя алмай отыр. Мәссаған. Енді? Енді сол анализдерін тапсыру керек. Бірақ ол көп ақша сұрап тұр. Қанша керек болып тұр? Білмеймін, 30-40 мыңдай. Мүмкін одан да көп. Кімнен сұрасам екен? Ержан, менде негіз ақша бар. Қойшы, рас па? Иә, бірақ ол группаның экскурсияға жинаған ақшасы. Көмектеш, маған бере тұр. Мен ертең саған міндетті түрде қайтарам. Шын айтам, ертең қайтарып берем. Енді өзіме емес қой, қарындасыма. Міне. Рахмет. Қарындасын жазылып кетсін. Рахмет, сен мен құтқардың. Рас айтам, ертең міндетті түрде қайтарам. Онда мен жүре берейін, е? Жарай. Маған хабарын айтып тұр. Міндетті түрде айтам. Бәрі күшті болды. Молодец. Менің оған күмәнім болған жоқ. А. Міне, мынау сен дөлең. Сен ол ұзды еш аямайсың ба? Түкте аямаймын. Өзінен көрсін. Менің жолымды кеспеу керек еді.
ұстан екенсін. Сен қалай деп едің? Ержан, сен ақшаны қайтарамын деп уәде беріп едің ғой. Неге жауап бермейсің? Осында менің туған күніме жиналғандарыңызға рахмет. Сіздер мен үшін ең жақын жандарсыздар. Мен сіздердің барлықтарыңызды жақсы көремін. Бүгін барынша көңіл көтеріңіздер. Салта, көмектескеніңе рахмет. Сен болмасаң істер едім. Жұрттың ақшасын қалай қайтарады мен? Ой, қош, біз дос емеспіз бе? Ержан мұндай иттік жасайды деп ойламаппын. Мен неге соңында қалмын? Жұрттың бәріне сеніп қала беремін. Телефонын әлі алмай жатыр ма? Өшіріп тұр. Бұл саған сабақ болады деген үміттемін. Айтпа. Қыздар, қазір әрекет жасамасам, кейін бола қоймас. Кешіріңдер. Мені асқа... Екеуіңіздің арамызда қалсын. Айтпесе мен карьерам құрай түсінесің ба? Мен мұндайды ешқашан түсіне алмасын. Салта, мен мұнан алда көргенімді ұмыт. Жоғал шәрі. Болды. Малекпен бәрі бітті. Мен оны бір жігітпен ұстап алдым. Ол гей екен. Фу, не ол гей деген? Балжан. Болсаң үш тез. Кезекте қанша адам тұрған қарамайсың ба? Қазіргі жастар не барады? Бол, тез. Қазір. Сәлеметсіздер ме? Первыйға не ішесіз? Маған первый керек емес, рис пен тауық бер. Аха. Пирожки бүгінгі ма? Кеше алып едім, онша болмады. Пирожки бүгінгі өзім пісіргем, шын айтам. Келесі? Салат қалды ма? Менде диета еді. О, Дина ханым, мен қазір сізге свежий турат берем. Иә. Рахмет. Ей, қайда кеттің? Мен бірінші оп кегем. Ой, бұл тағы біразға созылатын болды. Қыздар, 1-2 ақ минут сәл күтейік. Қайырлы таң, сүйіктім. Ұйықтап қала жаздаппын ғой. Әрең жиналып үлгердім. Менде бір ұсыныс бар. Бүгін универге бармақ қойсаң қайтеді? Бармағаны қалай, неге? Менде бүгін демалыс, өзімнің сүйікті қызымды еркелетіп, сыйлықтар бергім келеді. Дүкендерге барып, саған киім кешек алайық. Кеттік. Салта, қайда кетіп барасың? Мен қазір. Тез. Міне. Рахмет. Дина ханым, сізге тағы да диеталық самса әзірлеп қойдым. Құрамында қант та, глютен де жоқ. Дәмін татып көріңізші, сізге ұнайды деп ойлаймын. Рас па? Қантсыз, глютенсіз? Еще лактозасыз. Ақша керек жоқ. Бұл сізге сыйлық. Ай, рахмет. Дәмін татып көрейін әрине. Ашытқа. Дайын өнім мен қамырдың сапасына әсер ететін негізгі компонент. Қамырды ашытуға құрғақ гранулалы ашытқылармен қатар классикалық белсенді ашытқылар да қолданыла береді.